Технократия дендеп еніп, жақындану белең алған заманда озық қоғам мен озат адам қалыптастырудың басты құралы дін. Дінсіз мемлекет, дінсіз қоғам жоқ. Материалдық байлық, ашықтық культке айналған уақытта біз ұлт тұлғаларына жүгінеміз. Жер беті беймаза, адамзат санасы сансырап тұрған кезде ұстанар негізгі темір қазық дана Абай. Қашанда Абай рухымен тыныстау арқылы бөтен ой танымдарға қарсы тұрарымыз анық. Себебі ғұламаның дін, иман жөніндегі ілімі еш уақытта өзектілігін жоғалтқан емес. Абай жастайынан діни тәрбие алды. 10 жасқа келгенде әкесі оны Семейдегі Ахмет Риза медресесіне оқуға береді. Медресе сол кездегі алдыңғы қатарлы оқу орындарының бірі еді. Ол онда 3 жыл білім алады. Абайдың рухани өсу жолында бұл кезең аса маңызды болғаны сөзсіз. Медреседе шәкірттерге терең рухани білім беруге баса назар аударылды. Онда бүкіл мұсылман әлеміне саналық өзгеріс әкелген Шахабудин Маржанидің Маржани медресесін бітірген Камалетдин Хазірет сабақ береді. Бұл оның Семей қаласындағы жәдиттік бағыттағы алғашқы ұстаз. Сол арқылы Абайдың мынау дүние танымына деген ықыласы, назары, талдауы ауады. Онда дін тарихы, ислам тарихы, дүние тарихы, мәдениет тарихы, алгебра, геометрия, поэзия барлығы бірдей біздің қазіргі гимназия деңгейінде оқытылады. Семейде болған аз жыл ішінде Абай медресе маңын діни қауымды жете тани қойған жоқ. Оған біткен сезімтал, ынталы жүрек қана қаланы тегіс танытты. Енді ол қалалық кітапханада шықпай, күн түні оқып, қисапсыз білімге бой ұрады. Кітапханаға бара жүріп, ғұлама ғалымдармен танысып, олардың назарын өзіне аударды. 15 жасында балалық қылмай, үлкендердің қатарына кіре бастаған. 20 жасында ел ішіндегі белгілі бір шешені атана бастаған. Зеректікпен естігенін ұмытпаған. Ел ішіндегі сақталған қазақтың бұрынғы өткен билерінің билігі, шешендерінің сөйлеген сөзі, көсемдердің істеген ісі, үлгілі сөздер, ұнасымды әзілдер, мақалдар, мысалдар сияқты нәрселерді Абай көп біледі екен. Ахмет Байтұрсынұлы. Дін саласында Абайдың қосқан сүбелі еңбегінің бірі оның қара сөздері. Ондағы пікірлер дінге томпақ келмейді, қайта үндесіп, сабақтасып жатыр. Кейбір сөздері бір ғана діни мәселелерді қозғаса, енді бірінде тағдыр, иман, ақыл, ғибадат туралы толық баяндалады. Ойшылдың 45 қара сөзін қыдыра шолсаңыз, қайран қалдырарлық қазыналы ойлар аз кездеспейді. Әуелі дін исламның жолындағы пенделер иманның хақиқаты не сөз екенін білсін. Иман дегеніміз бір ғана иманмақтық емес. Сен Алла тағаланың бірлігіне, уә Құранның оның сөз екендігіне, уә пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уәссәләм оның тарапынан елші екендігіне инандың. Сен иман келтірмесең де, Алла тағалаға келер ешбір кемшілік жоқ еді. Өзің үшін иман келтірсең, жә инандың. Ол иманмақтығың құр ғана иманмақтықпен қалса, саған пайда бермейді. Абайдың 38-ші қара сөзі.
Абай атамыз өзінің қара сөздерінде адам баласы дүниеге екі түрлі мінезбен туады дейді. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам бұл тәннің құмарлықтары. Екіншісі көрсем, білсем бұл жанның құмарлықтары дейді. Сонда мынау Абай атамыздың айтуынша адамның негізгі адамгершілігі, бойындағы адамшылығы осы көрсем, білсемге байланысты. Өкінішке қарай дейді, бала кезімізде көрсем, білсемнің жолында ішсем, жесем, ұйықтасамды ұмытып кететін адам баласы дейді, есейгеннен кейін дейді, сол ішсем, жесем, ұйықтасамның жолында көрсем, білсемді ұмытып кетеді дейді. Сол кезде оның бойында анау ішсем, жесем, ұйықтасамға негізделген ашкөздік, еріншектік, жалқаулық, көрсеқызарлық күшейіп, өршіп кетеді дейді. Соның бәрі бала кезіміздегі жанымыздың құмарлығын ұмытқандықтан дейді Абай. Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз қол емес. Ынталы жүрек шын көңіл, өзгесі хаққа жол емес. Иманға келу деген мәселе, имандылық деген мәселе, оны біз бұлай өзіміздің тілімізге жақындатып алатын болсақ, жақындатуға болады. Ол адамшылық деген сөз. Ол мәрттік деген сөз. Ол бір сөзділік деген сөз. Иман келтірдің ба, сендің ба, сізден ешкім ала алмайды. Абайды айтқан кезде, имандылық туралы айтқан кезде, адамшылық жақты айту керек. Адамшылық жақ. Сол адамшылық жағы болатын болса, иншалла рыс береке, құт, бәрі сол жерде жүреді. Адам бойындағы асыл қасиет көркем мінез. Ол адамдық атын жоймауға, пендешіліктен арылуға, иманнан пайда алуға шақырады. Үлгілі ұстаз шәкірттерін тәрбиелеуде дана байдың ар ілімін басшылыққа алады. Абайша айтсақ, өз ақылыңмен еңбегіңе сүйен, өзгеге жақсылық ойла, шапағатыңды тигізе біл. Абайдың анаға деген мейірімі, Абайдың әкеге деген құрметі, Абайдың елге деген құрметі, Абайдың жалпы ұлттық дәстүрде қазақ мәдениетінде деген көзқарасы, осы негізде біз қазіргі балаларды сол негізде тәрбиелеп отырмыз. Сосын кейін әрбір қара сөзін, әрбір өлеңін талдату. Мысалы, алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиядан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған, толғауы 90 қызыл тілі сөйлеймін десең, өзің біл дейді 8 аяқта. Бұл өмір философиясы. Біз балаларға осы бір шумақты ғана алып талдатамыз. Абай ата, Алла тағаланың бар екенін рас па? Иә, балам. Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз еш уақытта жалған болмас. Көп кітап келді Алладан, оның төрті Алланы танытуға сөз айырмас. Махаббатпен жаратқан адамзатта сен де сүй, ол Алланы жаннан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп, және хақ жол осы деп әділетті. Бұл Абайдың әйгілі үш сүюі. Алла махаббатымен жаратса, онда адамның бүкіл болмысы махаббатқа толы. Фәнилік өмірдегі адамға тек қана сүю тән. Бұл өмірде сүю арқылы адам басқа адамдармен қатынас орнатып, қоғам құрады. Бірақ мұндай сүю Алланы сүюге жеткіліксіз. Түп иеге жету үшін Алланы жаннан тәтті сүю керек. Бұл екінші сүю адам өмірінің мақсатына айналды. Осы үш сүю болады имани гүл. Иманың асылы үш деп сен тахиқ біл. Ойландағы, үшеуін таратып бақ, басты байла жолына малың төгіл. Руза, намаз, зекет, хаж талассыз іс. Жақсы болсаң, жақсы тұт, бәрін тегіз. Бастапқы үшті бекетпей, соңғы төртті, қылған менен татымды бермес жеміс.
Ынтымақ, бірлік, келісім тәуелсіз Қазақстанның басты ұстанымы. Зайырлы қоғамдағы елді біріктірер қуатты күш дін де аталған қалыптан ауытқымайды. Абайдың діни еңбектері де осы төркінде. Ол адам баласын бөлмей бауыр тұтып, адамгершіліктің ең жоғарғы сатысына жетуін аңсады. Әлемге мәшһүр діндердің қай-қайсының да талаптары осыған саяқ. Анығында, барлық діннің мұраты шыншылдық пен ізгілік. Хакімнің түпкі ниеті осы болғанын өзге дін өкілдері де мойындайды. Упоминаем уже слова назидания Абай. Абай Құнанбайұлының қара сөздері барлық қазаққа, мұсылмандар мен өзге де діндердегі адамдар үшін ғибрат аларлық дүние. Ойшыл туындыларында адам бойына ақыл, парасат, жақсылық сынды көркем мінездерді сіңіреді. Өткен жылы әлемнің бірнеше елінен келген азаматтардың қатысуымен ауқымды флешмоб өтті. Шараға қатысушылар Абайдың өлеңдерін қазақ, орыс, ағылшын, тағы басқа тілдерде оқып, ақын еңбектерінен алар тағылым мол екенін ұғынғанын айтты. Кемеңгердің әсіресе дін жайындағы толғамдары қазіргі қоғам үшін өте өзекті. Дана Абайдың бір артықшылығы, ол адамдарды ұлтына қарай бөлмей, жалпы адамзатты бірдей қадірлеуге, сүюге үндейді. Ұлтқа бөлініп белгілі бір деңгейде пайдалы да болуы мүмкін, және оның кері әсері де барын Абай қара сөздерінен ұғынуға болады. Сондықтан қоғамның кез келген мүшесіне ұлы ойшылдың шығармаларын оқуға кеңес берер едім. Обязательно до прочтения. Абай адам баласының бәріне достық, өзара ынтымақ керек деген ұстанымды жақтады. Ұлтына, жынысына, түр-түсіне немесе қоғамдық дәрежесіне қарай адамзатты алалауға қарсы болды. Ұлттар арасындағы, бай мен кедей арасындағы қайшылықтың отын сөндіруге үндеді. Мұндай бауырмалдықтың тамыры ойшыл еңбектерінде тұнып тұр. Абай ислам дінінің үгіт өсиетін өте шартты түрде ғана шамалы, шақты жерге ғана керекке жаратты. Ал өзінің шынайы үлкен мүддесі ислам дінінің шеңберінен әлде қайда ары асып түсіп кең жатады. Мұхтар Әуезов. Қазақстан мұсылмандары үшін дәстүрлі болып табылатын Матурidi ақидасы Ханафи мазхабының сенімі болып саналса, Абайдың тұжырымдарында да дәл осы Матурidi ақидасының ізімен жүру байқалады. Матурidi ақидасы мен Ашғари ақидасының өзіне тән көп ерекшеліктері бар екені белгілі. Әрине, әрбір ғұламаның өзін сүйенген дәлелдері бар, негіздері бар. Дегенмен біздің Орта Азия кеңістігі үшін Матурidi ақидасы негіз ретінде алынған. Абайдың қара сөздеріне қарасақ, мысалы, бір ғана түйінді алып қарайық. Иман мен ислам бір деген түйін, бұл Матурidi ақидасының негізгі көзқарасы. Ал Ашғари ақидасы бойынша иман мен ислам бір емес. Ислам дегеніміз сеніммен бойұсыну болса, иман оны амалмен дәлелдеу деп саналады. Матурidi ақидасында екеуі бір саналады. Абай да сол Матурidi ақидасының желісімен иман мен ислам бір деп тұжырымдайды, және сырттағы ғибадат іштегі иманның көлеңкесі деп санайды. Қазіргі қоғамда әсіресе жастар арасында діннің ішкі мазмұнын емес, сыртқы түріне ден қоюшылық басым. Әсіресе Абай ескерткен әсіре діншілдік қаупі жойылды деу қиын. Жастарымыздың жат діни ағым торына көптеп түсуі астарында исламдық 5 парыздың мән мағынасын дұрыс түсінбегендік жатыр. Дана Абайдың ғақлияларында бұл көкейкесті мәселенің де жауабы бар. Абай ішкі иманның тазалығын қадап айтып, оның маңыздылығына көңіл бөлген. Сіздің батиныңыз таза болмағы әуелі иман болып. Бұл захир ғибадатыңыз иманды болған соң ғана парыз болған. Сіздің захирыңыздағы ғибадат батыныңыздағы иманның көлеңкесі. Һәм сол иманның нұрланып тұрмағына көрік үшін бұйырылған. Егер надандар ол ғибадаттың ішкі сырын ескермей қылса, соны қылып жүріп, иманы сөнер деген. Абайдың 37-ші қара сөзі. Дін мәселелерін зерттеу орталығы жалпы өзінің осы жалпы негізгі мақсатымыз жастардың бойында осы заңсыз айтылған жат ағымдарға қарсы иммунитет қалыптастыру, рухани иммунитет қалыптастыру табылады. Бұл ретте біз рухани иммунитетті қалыптастыруда біз тек қана бұл діни бағыттағы емес, сонымен бірге өзіміздің ұлт зиялыларының ұлт руханиятының қайнар көздерін пайдаланамыз. Өзіңіз білесіз, жалпы Абай Құнанбайұлының
жалпы осы жалпы қазақ руханиятындағы үлкен рөлі бар. Сондықтан бұл кісінің жалпы білесіздер абай құндылықтар, шәкәрім құндылықтарында бұл дінге қатысты ерекше көзқарастар бар, және сол көзқарастар бүгінгі қоғаммен ұштасып жатыр. Яғни сол көзқарастар бүгінге дейін өзінің құндылығын жойған жоқ деп айтуға болады. Сондықтан біз өз жұмысымызда осыны жат ағымдарға қарсы жұмыс барысында біз бұларды міндетті түрде пайдаланамыз. Абай алаштың айнасы. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Абай және 21 ғасырдағы Қазақстан мақаласы жаңа міндеттер мен шешімдер ұсынып отыр. Мақалада көтерілген пікір тұжырымдар өзекті. Абайдың мұрасы халқымыздың санасын жаңғыртатын ұлттық код. Көрнекті ғалым Мекемтас Мырзахметов толық адам ілімі атты іргелі еңбегіне жуырда нүкте қойды. Онда толық адам ілімінің шығу тарихы, кезеңі жан-жақты талданады. Бір күнде жасалған жоқ. Бұның тарихы біздің жыл санауымыздың ар жағында 626 жылдан басталады. Сонда Ахи дегендер болды, жомарттар деген. Содан кейін барып Әл-Фарабидің парасатты адам ілімі шықты. Одан кейін барып жауанмәртлік ілімі туралы Баласағұнның Құттыбілік кітабы шықты. Сонда негізі салынды жауанмәртліктің. Содан кейін 13-ші ғасырда Яссауидің қалілімі жасалынды. Ал кейін Абай осы толық адам ілімін жасауға келген себебі болыстық сайлауға араласып, қазақтың мінез құлқы мүлде бұзылып кеткеннен кейін соны түзеудің жолын іздеп барып тапқан ілім болатын. Бұл ілім еш халықтың қолында жоқ. Шетсіз, шексіз Абай әлемінде игерілмеген, қалтарысы көп мәселелер аз емес. Айталық, ойшылдың дүниелік дін таласындағы орны. Оған дәлел Абай мен орыс архиерейінің пікір таласы. 1860 жылдары болған дін жайындағы айтыста Абай епископ Сергийді кемел білімімен жеңіп, шариғат кітаптарынан, Құраннан қойған сауалдарына кесімді жауап берген. Абайдың архиерейді идеялық жағынан мойындатуы әр халықтың мәжбүрлі түрде емес қалаған дінін ұстануына даңғыл жол ашты. Осы оқиға арқылы ұлы ойшыл дінді келісім, тұтастық, туралық ілімі ретінде ұғындыра білді. Ислам діні мен Абай еңбектерінде дінді ғылым білімнен бөліп қарастырмайды. Ғылым туралы Абай көп тұжырым қалдырды. Мәселен, ғылымсыз оқыған намаз, тұтқан ораза, қылған хаж, ешбір ғибадат орнына бармайды. Ғылымның бір аты ақыл. Қысқасы, ғылым жаратушының адамға дүниені тану үшін дарытқан құралы екенін аңғартты. Абайдың ғылым туралы ойтанымдары өте көп. Дүниеде өзі, малды өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз дейтін Абай ол ғылымды әдеп бастағаннан сол өлгенше ғылымды насихат етіп кеткен. Қазаққа ғылым алуды өсиет етіп кеткен. Себебі Абайдағы ғылым ол қазіргі біздің ойлап жүрген ғылым терминнен өзгерек. Абайда ғылым деген ол білімнен және ілімнен тұрады. Білім деген ол осы жарық дүниенің пәндері, осы дүниені білетін физика, химия, биология, астрономия түгел кіреді. Ал ілімге дүниені көрінбейтін жағы дейміз. Ол жан әлемі. Онда Құдай, онда ақирет, онда иман, ақыл деген түсініктер кіреді. Міне Абайдағы ғылым сөзі ол толық ғылымды білдіреді. Абай шығармашылығындағы дін мен дүниетаным ақын айтқан жас өспірім, көгерім талапкерлер үшін аса құнды қазына. Осы бағытта Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы елеулі шараларды қолға алып отыр. Мақсат шәкірттерге ойшыл ғұламалардың еңбектерін қажетті деңгейде дәріптеу. Діни басқармаға қарасты 20-ға жоқ медресе бар. Сол медресе шәкірттерінің арасында Абай оқулары өтпекші. Яғни Абайдың қара сөздері, Абайдың өлең жырлары, оларды қалай жаттады, қалай түсінді, сол бағытта алдағы уақытта конкурстар өтпекші. Одан бөлек жаңа өзім осы мүфтияттың Мұнара газетінде істеймін. Мұнара газеті осы бірінші санында Абай шығармашылығына арналған оқырмандар мен авторлар арасында байқау жариялап отыр. Яғни Мұнараның авторлары, оқырмандары өзінің Абайға арналған
абай шығармашына арналған шығармаларын жолдай алады. Абайдың діні таусылмайтын арналы тақырып. Ұлы тұлғаның діни көзқарастары бүгінгі жаһандану дәуірінде адастырмас бағдар шамсып кетті. Олар зайырлы қоғамға ауадай қажетті құндылық әрі рухани байлық. Мұхтар Әуезов баш еткен Абайдың діні сыншыл ақылдың, адамгершіліктің діні деген тұжырым қашанда өзекті.